Сәлем, достар, сіздермен Фолзи. Бүгінгі видеода Инстаграмға қалай накрутка жасауды үйретемін. Видео басталмай жатып, арнаға тіркеліп, лайк басып қойыңыз. Ендеше видеомызды бастаймыз. Алдымен Google браузерге кіріп, поискке Big Sm деп іздейміз. Сосын бірінші тұрған сайтқа кіреміз. Кірген соң «Начать раскрутку» ны басамыз. Бұл жерде өзіңізге керек услуганы таңдайсыз. Мен Инстаграмды таңдаймын. Бұл жерде лайк, подписчиктерді накрутка қылса болады. Өзіңізге керек қызметті таңдап, «Заказать» ты басамыз. Бұл жерге қанша подписчик керек болса, соны жазамыз. Сосын «Добавить корзину» ға басып. Достар, егерде Инстаграм аккаунтыңыз закрытый болса, оны ашып аламыз. Кейін жоғарыдағы «Ссылка на аккаунт» деген жерге Инстаграм ссылкаңызды жазып, «Добавить в корзину» ды басамыз. Кейін «В корзину» ға кіреміз. Достар, бұл жерде өзіңізге ыңғайлы төлем түрін таңдап, «Введите имя» деген жерге қалаған есіміңіз жазып, төменге қалаған электрон почтаңызды жазып, «Оплатить» ті басамыз. Достар, Гимай жазған жерін тез өткеріп жіберемін. Достар, бұл жерде өзіңізге ыңғайлы төлем түрін таңдап, үстіне басамыз. Мен Пайерден қолданамын. Сосын «Подтвердить» ті басамыз. Кейін «Оплатить» ті басамыз. Кейін автоматты түрде таңдаған төлем түріне кіреді. Тағы да «Оплатить» ті басамыз. Осымен 150 подписчикке 5 рубль төленді. Енді Инстаграмды тексеріп көрейік. Міне, достар, уже подписчиктер келе бастады. Достар, арадан 2 минут өтіп, 150 подписчиктен 8 артықша келді. Себебі бұл подписчиктер 10%-ы уақыт өтумен отписка басып тастауы мүмкін. Достар, осымен видео аяқталды. Егер де сізге көмегім тиген болса, видеоға лайк басып, комментке пікіріңді жазып қойыңыз.